Негізі адам баласы үш жағдайда діннен шығып кетеді дейді ғалымдарымыз айтады. Бірінші Алла Тағаланы жаратылысқа ұқсатса дейді. Яғни Алланың жаңағы баласы бар деген сияқты, ол туылады деген сияқты, я болмаса көзі бар, қолы бар біздікіндей дейтін болатын болса, Алла сақтасын, ол жаратылысқа ұқсатқан болады. Алланың затын ол адам баласы діннен шығып кетеді. Ол адамға қайтып тәубе ету керек болады. Екінші, мына іс-қимылы менен дейді. Мысалы шарафатты болған заттарды, дініміз шариғатымызда шарафатты болған зат, ол ең үлкен зат, ол Құран, Алланың кәләмі. Құранды мысалы өртеуі мүмкін, Алла сақтасын, таптауы мүмкін, сол бір шарафатты болған заттарға құрметсіздік көрсетіп, әдейі істейтұғын болатын болса, Алла сақтасын, ол адам баласы сол ісімен де діннен шығып кетеді дейді. Я болмаса намаз оқып жатқан адамдардың іс-қимылын мазақ қылып көрсету деген секілді. Ал енді үшінші, ол сөзіменен дейді. Қараңыз. Бағанағыдай пайғамбарды мазақ қылуы мүмкін, Алланы мазақ қылуы мүмкін, Құранды тіліменен сөйлеп мазақ қылуы мүмкін, я болмаса жаңа пародия жасауы мүмкін, Алла сақтасын. Мына әзіл-сықақ театрында ойнап жүрген бауырларымыз бар ғой жаңағы. Неше түрлі нәрселерді айтып, Алла туралы, пайғамбар туралы әзіл-сықақтар құрып, олар Алла сақтасын діннен шығарып жүреді жаңағы. Солардың біреуі айтады дейді, періштелерді мазақ қылмау керек екен деп. Неге десе, жаңа періштелер ойнағанды көтере алмайды деген секілді. Алла сақтасын, қазір көп мына парадистер болатын болсын, мына әзіл-сықақ театрында жүргендердің көбісі осы дінді келеме іздеп, осы мазақ қылып жүреді тілімен де, ісімен де. Алла сақтасын, бұл діннен шығарып жүретін мәселе, адам өзі немен ойнасын, сол дінмен ойнамасын, Алла сақтасын. Сондықтан Алла Тағала баршамыздың ақыретімізді қайырлы етіп, иншалла күнәларымызды кешірсін.